Раббым, қанша-қанша мұсылмандар Жаннатул Фирдаусиді армандап, Алла жолына малдарымен, жандарымен қызмет қылып жатыр. Сенің дініңді қуаттағандарды қуатта. Баршамызда сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам сұрасаңдар Жаннатул Фирдаусиді сұраңдар деген Жаннатул Фирдаусида бірге болуымызды нәсіп қыл. Халқымызды, көк туымызды иманмен, ынтымақпен желбірет. Тәуелсіздігімізді иманмен, ынтымақпен мәңгі ет. Ел басындағы азаматтарға, дін басындағы азаматтарға елді әділетті басқаруын нәсіп қылдырғын. Халқымызды 5 уақыт намазда қайым, оразада сайым, иман исламда қадамдарын нық қыл. Жігіттерімізді иманды ар намысты, әйел қыздарымызды иманды ар намысты ибалы қылдыр. Қанша-қанша мұсылмандар Сарыағаш медресе оқу орнына жәрдем беріп жатыр. Жәрдем бергендерге жәрдем бер. Қуаттағандарды қуатта. Аллахума салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Аллахума барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Аллаху акбар.